Шымкент қаласында қызмет бабында COVID-19 инфекциясын жұқтырған 30 дәрігерге 2 миллион теңгеден өтемақы берілді. Бұл жөнінде ақпараттық коммуникациялық орталықта өткен брифингте денсаулық сақтау басқармасы басшысының міндетін атқарушысы айтты. Жалпы қала бойынша 185 медицина қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырған. Олардың қатарында жедел жәрдем медициналық көмек көрсету қызметінің, провизорлық орталықтардың және емханадағы фильтр кабинетінің қызметкерлері де бар. Қазіргі таңда 30 қызметкерге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы 2 миллион теңгеден өтемақы берілді. Қалған мамандардың құжатын арнайы комиссия тексеру үстінде, деді Темирхан Варзилов. Айта кетейік, медицина қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырған жағдайда міндетті әлеуметтік сақтандыру орнынан 2 миллион теңге көлемінде бір реттік әлеуметтік төлем беріледі. Ал маман коронавирустан көз жұмса 10 миллион теңге бөлінеді.